Босния мен Герцеговинияның Тузла қаласында шерушілер полициямен қақтығысып 22 адам жараланды. Олардың 17-сі тәртіп сақшылары. Тұрғындар қаладағы фабрикалардың жабылып, бірқатар компаниялардың банкротқа ұшырауына қарсы наразылық акциясына шыққан. 600-дей манифестант жергілікті әкімшілік ғимаратын басып алуға ұмтылғанда оларды полиция тоқтатпақ болды. Соңы төбелеске ұласқан 27 адам қамауға алынды. Ал қала билігі шерушілермен келіссөз жүргізуге дайын екенін мәлімдеді. Айта кетсек, соңғы кездері кішігірім кәсіпорындарды жекешелендіру олардың тақырға отыруына әкеліп отыр. Соның кесірінен Босния мен Герцеговиниядағы жұмыссыздық деңгейі 45%-ға жуықтап қалған.